Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде түскі тақырып бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Гүлзада Өсерханқызы. Бүгінгі хабарымыз ене мен келін сыйластығына байланысты болмақ. Арнамызға хабарласып, өздеріңіздің сұрақтарыңызды немесе ой-пікірлеріңізді айта отырыңыздар. Сонымен бүгінгі біздің қонақтарымыз, яғни қонақтарымыздың алды деп айтайық, Жаңылша Ниязова, Мұнайлы ауданының тұрғыны, қош келіпсіз, және оның жанында отырған, оның аппақ келіні Тамира Төлебаева. Студиямызға қош келіпсіздер. Қымбатты көрермендер, біздің өлкемізде, яғни Боранқұл ауданында, бір шаңырақ астында, бірнеше келінді тәрбиелеп отырған отбасы бар екен. Алдымен сол сюжетке назар салайық, содан соң әдемі әңгімемізді бастайтын боламыз. Апа, күнде осылай ма? Күнде осылай, күнде таңертең ерте сәлем етіп, батамдар сосын әр шаруасына әрбіреу кетеді. Ай, келіндер, шай қойыңдар, шай дайындыңдар тезет. Алты келіннің сәлемін алдық. Енді таңғы қарбалас басталады. Екі келін шилегін ұстап, түйе сауға беттеді. Түйе сауы бүгін үлкен келін Бәтимаш пен Нұрзияның еншісінде. Олар бар жоғы 10-15 минутта шилектерін сүтке толтырды. Ал ортаншы келіндер Гүлзада, Гауһар, Аққымыз күн шықпай бақша суарып, шөбін жылып, дастарханға жеміс жинап үлгеру керек. Бес келін әдетінше даланың тірлігін жайғастырды. Ал асхана басында Күлән ханым жүр. Абысын тату болса ас көп. Асханадағы мына көрініс соның айғағы. Антаң болып отырған болар. Қойсын Мырзанова алты келінімен ауылға сыйлы абзал жан. Үлкені Бәтимаш 54 жаста. Осы отбасына келін боп түскеніне 35 жыл болды. Оның өзінің 3 ұл, 3 қызы бар. Ал екінші келін Күлән. Алты бала тәрбиелеп отыр. Кіші келін Аққымыстың осы шаңырақтың табалдырығын аттағанына биыл 7 жыл болды. Шайын қойылау ғой, сүтін молдау ғой. Сіздерге қарап қызығып тұрмын. Әрдайым осылай татусыздар ма? Иә, әрдайым осылай татумыз. Енді басында үлкен көп келін болған қиындау бар, бірақ үйренісіп кеттік. Қазір бір бірімізді іздеп, бір біріміздің шаруашылығымызға көмектесіп, қонағымызды бір қарсы қоспай тұрып жатырмыз. Тамаша. Сізде қалай болды? Сізге қиын болған жоқ па? Әрине, маған басында қиындау болды. Осында үлкен отбасына келін болып түсу барлығыда осы үлкен енелерімнің абысындарының арқасында осы үйренісіп кеткенім, осында осы үйдің кенже келіні болсамда жақсылап үйретіп осы үйіне жеткізген мың алғыс бәріне де. Көп келінді бір үйде ұстау қиын емес пе? Жоқ, қиындығы жоқ. Ол бір келін біреу анасын жасап жатса, біреу манасын жасап жатса, ешқандай келіндер өздері тату болса, ешкімге ештеңесі жоқ. Сен жаса, мен жаса демейді, барлық өздері жұмына қимылдап жасап жатады. Бір бірімен ұрысып қалмайды ма? Жоқ, ұрыспайды да, тату жақсы. Келіндер шүкір, бәрі де тату жақсы. Өздерінің тиесілді жұмысын сенікі жоқ, менікі жоқ, жасай береді. Ішінде пысығы бар ма? Қайсысын ерекшелеу көресіз? Ерекшелеуінде бәрі пысық, менің келіндім босаңы жоқ. Түгел. Келіндер үй шаруасын кестемен кезектесіп істейсіздер ме? Жоқ, ондай кестемен шаруа істемейміз. Таңертең өзі тұрғаннан кейін әрқайсысы өзінің малға шығатыны, малын қарауға кетеді, шай жасайтыны шай жасайды, огородқа баратыны огородқа, әрқайсысы өзінің шаруаларыменен кете береді. Мен сол атының қасында шайым пішіп жайлап отырамын. Түйенің жүнінен көрпе тігу бұл отбасында дәстүрге айналған. Тұрмысқа шыққан 8 қызға осы шебер келіндердің қолынан шыққан жасау берілді дейді Қойсын Мырзанова. Жалпы жанұяда бала тәрбиесіне аса мән беріледі. Немерелердің саны айтылмайды. Бәрі бір ата-анадан туғандай өсіп жатыр. Ал бұл олардың келешекте бір-біріне қамқор, бауырмал болуына ықпал етеді дейді отанасы. Т
Тікелей эфирде түскі тақырып бағдарламасы. Сонымен қымбатты көрермендер, ене мен келін сыйластығы тақырыбында бүгін әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямыздың телефоны 60-51-51 және де төменде көрсетілген ұялы байланыс нөміріне WhatsApp желісі арқылы өздеріңіздің сұрақтарыңызды немесе тілектеріңізді жолдасаңыздар болады. Мен міндетті түрде оқып беретін боламын. Сонымен біз студиядағы қонақтарымызбен әңгімемізді бастасақ. Жаңыл Шапа, Дамира, тағы да қош келдіңіздер. Жаңыл Шапа, көріп отырғанымыздай, бүгінде сіз бір отбасындағы енесіз, келін тәрбиелеп отырсыз. Артқа қарай шегінекші, бірнеше жылдарға шегініп көрекші. Сіз келін болып түскенде, сіз қандай келін едіңіз, содан бастайықшы. Саламатсыздар ма, Маңғыстау қалпы. Мен енді артқа шегінетін болсам, 20 жасында келін болып түстім. Ерке қыз болдым үйімде. Көп 11 баланың ішінде 5-сімін. Үлкен семьядан шықтым. Ерке келін болдым, қыз болып келдім де, келін болған кезде мен қазанды қалай ұстауды білмедім. Яғни сіз үйде еркеліктен еш нәрсе білген жоқтын. Құдайға шүкір, үйдің қасында мен үлкен жанұяда түстім ғой енді. Жан жағымда енем болмаса да, енем болған жоқ түскен кезімде үлкен 80-дегі атам болды. Бірақ мен ене болмаған, мен ерке болсам да үлкенді қалай сыйлау керек екен жақсы біліп келдім. Себебі менің жанұямда да үлкен жанұя ғой енді. Ал тамаға, су қазан көтеру жағын енді абысындарым үйретті. Яғни сіздің енеңіздің орнын басқан өз абысындарыңыз. Әрине, абысындарым. Не үйрендіңіз олардан? Олардан мен барлық нәрсені үйрендім десем болады. Анамның үйреткенінен де басқаша. Басқа жанұя, басқа шаңырақтың, әр шаңырақтың өзінің жаңағы құпиясы, тәртібі болады. Мен соларды үйрендім. Тамақты қалай пісіру, және бізде үйдің қасында болғасын абысындар. Оларда 5 бала. Менің үйімде енді бір қайным, қайын сіңлім болды да, бірақ кішкентай балдар болған жоқ қой. Бірақ мен сол үйдің 5 баласы, ата-анасын бәрін біргелікте бір жерде тамақ жейтінбіз. Қайсы үйде тамақ қазан көтеріледі, бір сол үйден тамақ жедік. Яғни тамақ жеу ол ортақ. Ортақ. Үйіміз бөлек, бірақ ортақ. Соның бәрі маған қатты тәрбие болды десем. Яғни ұйымшылдықты үйрендіңіз. Тәрбие болды маған сондай. Үлкен жанұяда біркелікте бөліп қарамау. Соны үйрендім мысалы. Енді көп нәрсе үйрендім сондай. Және өзімнен... Қызықтар айта аласың ба сол? Келін болып түскен кезде. Әрине айтам. Мен жаңа айттым ғой, тамақ пісіре алмайтынмын. Шайнектің қайнағанын түсінбейтінмін. Мен қайнады ма? Қайнаған жоқ па білмейтін. Ана бұл шықса қайнады деп ойлайтын. Бір күні қыдырып бардық енемнің сіңілісінің үйіне. Палау пісіру керек болды. Білесің бе деді. Енді білмейім деп ұялдым, білем дедім. Келіндердің басты бұл ұстанымы, білмейім демейміз, білеміз. Білем дедім, жақсы деді. Бәрі шайға отырды. Мен қазанда жүрдім. Сөйтсем, күшке су құймай майға құрып қойыптым. Енді жиын десек, күріште ташылда жатыр. Қатты дейсіз. Қатты болып жатыр. Сондай сол... Сол кезде сізге, сіздің абысындарыңыз, өзіңіздің үлкендер ұрысты ма? Жоқ, ұрысқан жоқ. Ештеңе етпейді, ештеңе болмайды. Қазір оны жөндейміз деп өздері қайтадан тез қазан көтерді де, әдемілеп басқа тамақты пісіріп берді. Яғни келінге ұрыспай, керісінше басу айтып, келесі де жақсы болады деп. Мені ұялмасын деді ма, әлде ренжімесін деді ма, әйтеуір есімде. Ұрысқан жоқ маған. Ал содан кейін қанша уақытта сіз тамақ пісіріп үйрендіңіз? Осы енді сабақ болды ғой. Бір рет осындай ол көпшілікке осындай жағдай болып қалғаннан кейін қанша уақытта сіз үйрендіңіз? Енді шынымды айтсам, мен 3 жылда үйрендім. Ал енді қазіргі күнге оралайық. Сіз үлкейдіңіз, бірнеше баланың анасы болдыңыз. Өзіңіз келін алдыңыз. Келінді қалай қабылдадыңыз? Менде қазір, Құдайға шүкір, 4 келінім бар, 1 қызым бар. Келіндерді қабылдағанда, баяғы өзімді есім алдымда, білмеген жерін кешіруге кешірдім. Өткені өзіңіздің көргеніңіз. Өзім солай болдым ғой енді. Сол үшін білмеген жерін өзім үйретіп, жайлап қана бұлай қыл бұлай ету керек деп қасында тұрып. Және сонымен бірге біздің Маңғыстауда ұлттық
салт дәстүр қатты сақталған ғой. Келгеннен орамал тартамыз біз үйде. Міндетті түрде. Әрине тартамыз. Біз солай біз тәрбиеленгенбіз. Сосын келіндерге де жұмысқа шыққандай қалай киінет, енді жұмыстың жағдайына қарай өздері біледі ғой. Бірақ үйде біз орамалсыз жүрмейміз. Әлі қазірден де ауылдық жер ғой бізде де. Сол өзімнің көрген тәрбием бар. Құдайға шүкір келіндерім ешқайсысы сол неден шыққан жоқ. Бәрі де үйде орамалын тартады, сәлемін етеді, таңғы сәлемін әрине. Сосын барып жұмыстарына айналысады. Ал сіз өзіңіздің абысындарыңыз, яғни енем болған жоқ деп отырсыз. Абысындарыңыздан сіз тәрбие алдыңыз ғой былай қарағанда. Абысындарыңыздан үйрендіңіз. Сол үйренген нәрселеріңізді келіндеріңізге үйрете алдыңыз ба? Әрине. Үйрете алдым. Ал қазір Дамира, нешінші келініңіз? Үлкен келінім. Ең үлкен келініңіз. Дамира, ал сізге келейікші. Сіз келін болып түскенде жағдай қандай болды? Сіз қалай болдыңыз? Өзімді, мысалы, мен жақсы келінмін деп, келінмін ау деп айта аласыз ба? Енді мен тұрмысқа кештеу шықтым. Тұрмысқа көп нәрсен білген жоқпын менде. Негізі осы отбасына келіп, осы мамамнан, енемнен үйрендім барлық нәрсені. Көп нәрсені қалай сәлем етуді, қалай үлкендерді сыйлауды, мысалға, тамақ жасауды. Біз жақтан қарағанда бұл жақтың енді салты басқа ғой, басқаша жасайды. Оңтүстіктің ерімісің ба? Біз жақта енді бұлай қазақи көп нәрселер ұстана бермейді. Осы жаққа келіп барлығын осы мамамнан үйрендім. Бәрекелді. Келініңіз басында қызықтар, қандай қызықтар өтті басында келін болып түскен кезінде? Қызықтар әрине болады. Бір күні бұл айтқан келіндерге, мен қызыл көйлекке қызыл орамал, жасыл көйлегіме жасыл орамал алуым керек деген ғой. Сөйтсе енді бұдан кіші келін бұрынырақ түскенмен, менің барлық немді біледі ғой енді. Сосын айтып, мә, аузыңа алма деп, бізде тек ақ тартасын. Тек ақ орамал тартасын. Қызылды, жасылды айта көрме, енем ренжіктеген. Сондай қызық. Ал Дамира, оны сіз қалай қабылдадыңыз? Мысалы, сіз өзіңіздің көріп келгеніңіз басқа, иә, оңтүстікте деп жатсыз. Оңтүстікте, яғни, енді ақ орамал тағатындар да бар әрине, бірақ әркім әртүрлі, иә. Бізде мысалы, апа айтыңызшы, қыз күйеуге шықпаған жас қыз ақ түсті орамал тақпайды. Тақпайды. Ал оңтүстікте біз кейде көріп жатамыз. Таға береді бір жақта, қызылда, жасылда таға береді да, көйлегіне сай қылып. Мен енді білген жоқпын ғой. Мама солай айтты, енді солай жасаң. Ол маған ешқандай не істеген жоқ, қайта ақ орамал өзіме ұнайды. Керісінше әдемі болып тұрады. Қандай көркіңді ашып тұрады. Енді жаңа мама деп жатыр ғой Дамира. Осыған келейікші, енені жалпы мама деп айту сіздің ойыңыз, мама деп айтқанға. Мен енді сен бұлай айтпа деген жоқтын, олар өзім ойладым, мүмкін мама дегенде ол өзім түсініп, өзінің анасындай көріп айтыпатқан шығар. Еш ондай айтпадым. Мама десе, мама дей берсін. Бірақ атасын ата дейді. Енді мен бір несі, мен өзімде ене болған жоқ, бірақ атам болды ғой 80 жастағы. Сол атам әкем дей болып кетті де мен. Ене деп өзімде айтып көрмеппін. Мүмкін содан шығар дедім де. Сіз яғни ене деп? Мен өзім ене деп айтып көрген жоқпын. Сондықтан менде ене деп айт деп айтпаған шығарым деп ойлаймын. Жалпы бұлай айтуын керек деген нәрсен сіз айтқан жоқсыз. Айтпадым. Келініңізге қалай ыңғайлы, солай айтып. Бірақ әрине олай айтып жатқан сізге майдай жағатын шығар. Жағат әрине. Өйткені кейбір аналарымыз айтып жатады, келін ол келін болып қалады, ол қызыңдай болмайды деп жататындар да бар. Сіз оған не айта аласыз? Мен келіспеймін. Мен келіспеймін, себебі қызымдай болады. Менде мысалы бір түрлі қыз бар еді, олда тұрмысқа шығып кетті. Менде мен сырласатыным, сөйлесетінім осы балдар ғой. Маған келін былай бөлек болады, ол келін қалпында қалады деген дұрыс емес. Дұрыс емес деп ойлайсыз. Иә, дұрыс емес деп ойлаймын. Бұл жөнінде біздің көрермендеріміз қалай ойлайды екен? Қымбатты көрермендер, хабарласыңыз. 60-51-51 біздің байланыс нөміріміз. Хабарласыңыздар, өз ойларыңызбен бөлісіңіздер. Ал біздің бүгінгі хабарымыз екі бөлімнен тұрады. Бірнеше минуттардан соң біз студиямызға кезекті қонақтарымызды шақыратын боламыз. Сондықтан біздің қазіргі студияда отырған қонақтарымызға өз сұрақтарыңызды, сауалдарыңызды қойып алуларыңызға болады. Және де төменде көрсетілген ұялы байланыс нөміріне WhatsApp желісі арқылы өз хаттарыңызды жолдаңыздар.
Енді қазір бізде барлығы дерлік ауылда тұра бермейді, келіндер де, енелер де. Мысалы, қалада тұратындары бар, ауылда тұратындары да бар, бірақ десе де біздің ауылдардың өзі бұрынғыдай киіз үйде емес, тас үйлерде тұрып жатыр. Бұрынғыдай, бұрынғы келіндер де, мысалы, сіздер көрген шығарсыздар, киіз үйде тұрып, түнді таң атпастан, түндік ашып, самаурын қайнатып, сіз сонда үйде тұрып көрдіңіз ба? Әрине көрдім. Енді қазір біз жер үйлерде кәдімгі тастан салынған үйлерде тұрамыз. Енді айтыңызшы, қазіргі келіндер өз міндеттерінен алшақтап қалып жатқан жоқ па? Менің ойымша алшақ. Қазір сөзіңізді бөле тұрайық, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Өкінішке орай үзіліп кетіпті. Сонымен сіз сұраққа жауабыңызды айта берсеңіз болады. Сонымен міндеттерін ұмытып жатқан жоқ па келіндер? Ұмытып қалып жатқан жоқ па? Себебі бізде қазір жер үйде тұрамыз ғой, таңертең жұмыс көп. Таңертең ерте тұру керек. Жер үйде міндетті түрде жұмыс көп. Иә, ерте тұру керек. Жаңағы есіктің алдын сыпыру керек, жинау керек. Шай қайнайын дегенше қараған шаруаны бітіру керек. Сол бізде сол салт дәстүр қалыптасып кеткен. Иә, бірінен біріне үйретіп солай келатыр. Біз оны ұмытқан жоқпыз. Жарайсыздар. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Иә. Саламатсыз ба, сізді тыңдап тұрмыз. Есіміңіз кім? Ана студияға айтқым келіп отыр ғой, жүргізіп отырған адамға. Ана келінге ата ене деп айтуға болмайды қазақтың дәстүрінде. Ана барған жерін қайната қайнене дейді. Ата ене деп өзінің төркініндегі әкешесін айтады. Папа мама деуге де болмайды. Қайната қайнене дейді. Сіз қайдан хабарласып тұрсыз? Сіз қайдан хабарласып тұрсыз? Біздің көрерменіміз үзіліп кетіп жатыр. Иә, кейбір көрермендеріміздің енді ойы ғой ол. Кейбір қайын ата, қайын ене дегенмен біз олай бетіне қарап қайын ата ене деп тұрғанымыз біртүрлі көрінуі мүмкін, иә? Қатты тиеді. Қатты тиеді. Қатты. Алшақтатып жіберетін сияқты арамызды. А керісінше осылай мама десе, әрине ол жағады. Иә. Сізге. Міне, біздің жақындай түседі. Жақындай түседі деп жатыр біздің қонағымыз. Бүгінгі қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар. 60-51-51 біздің байланыс нөміріміз. Студиямызда Жаңылша Ниязова және Дамира Төлебаева. Дамира, енді айтыңызшы, сіздің енеңіз қандай адам? Менің мамам өте керемет. Өзім мамамды қалай жақсы көрсем, бұл кісін де солай жақсы көрем. Екеуін еш уақытта бөлмеймін. Мамадан негізімен көп нәрсе үйрендім. Соның ішінде сіз нені үйрендім осы кісіден деп айта аласыз? Мен ең бірінші үйренгенім үйдің жағдайын, ең бірінші баланы қалай тәрбиелеуді, үлкендерді сыйлауды, сәлемді қалай салуды. Бізде басқаша салады. Бізде басқаша салады. Яғни Дамира біздің өңірге келін болып түскеннен бірнеше нәрсе үйренген сияқты, иә апа? Сізге де қиын болған жоқ па? Оңтүстіктің келіні батысқа келін болды, оның үстіне Маңғыстау өңіріне келін болды. Енді қиын деп айта алмаймын, татулық болған жерде ештеңе қиын емес. Себебі бізде өзінен кіші қайнылары бар, иә? Олар да кішкене әзілдесіп сөйлеп жеткізеді. Бұлар да солай әзілдесіп, кішкентай үлкендемейді, келіндер жалпы бәрі қатар жастары. Үйде әзілдесіп жүре береді. Бірін-бірі, сен ана істейсаш. Яғни сыйластық. Сыйластық. Оның өзі бір сыйластық, татулық. Солай. Абысын тату болса, аз көп деп те жатамыз. Оның әрине абысындардың тату болғаны әрдайым жақсы. Ал енді Дамираға сұрағым келіп отырғаны, енді келдің басқа өңір деп жатамыз, бірақ десе де оңтүстікте де салт-дәстүрді ұстанып жатады. Бірақ Маңғыстауда енді сәл-пәл, енді әр елдің салты басқа демекші, өзгешелік бар. Енді бір кездер болды ма, әттеген-ай, мынан былай емес, осылай істегенім жақсы еді ғой деген ішінде ой бола ма? Ой болады, әрине. Енді басқаша, может, былай істегенде басқаша болар меді, былай істесем, может, басқаша болар меді деген, ондай
Ондайлар болады ғой. Болып тұрады. Иә, болып тұрады. Апа, енді өзіңізден сұрайыншы, жалпы ене мен келін, әрине, тек қана ене мен келін емес, әр үйде ыдыс-аяқ сылдырамай тұрмайды дейді. Әрдайым ененің көңілін таба беретін келіндер де бола бермейді енді. Міндетті түрде ешқандай мін жоқ дейтін келін, мін жоқ дейтін енелер де болмайды деп жатады ғой енді. Осындай бір кекілжіңдерде не істеу керек? Сәл-пәл бір ұрыс керістемей-ақ қояйық, бір кекілжіңдер. Сондай кездерде қайтпек керек. Мен енді өзім кішкене болмай жатқан нәрсе кішкене қаттырақ сөйледім ғой. Бірақ соның арасында екінші рет неткен көргенде мен дым білмегенде аяғы қабына түсіп күліп сөйлей берем. Сосын бұларда қайтадан түрлері өзгеріп көңілденіп қоя берем. Яғни сіз бір ұрсып аласыз, міндетті түрде айтасыз, бұлай болмау керек дейсіз. Ал келесі де дәл сол болса, жай ғана жымиып қоясыз, бірақ бұл келіндердің ойында болады дейсіз ғой. Әрине, мен енді ұрсам да сол ойда қайтадан ұмытып кетемін дейсіз. Ұмытпасам да түрді өзгертем. Яғни бұл сіздің даналығыңыз деп түсінейік, өйткені сіздің өзіңіз көрегендіңізді көрсетіп, еш нәрсе демей қалып жатырсыз. Бұл жерде келіндер де өзінің кішіпейілдігін танытып жатыр. Бұның өзі дәл осындай жағдайлар болып жатқан кезде ешқандай ұрыс-керіс болмайды. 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 Сондықтан қымбатты көрермендер, егер де сіздердің енелеріңіз сіздерге ұрсып жатырса, сыйластықпен қарап, көңілдеріне тимеуге тырысыңыздар. Өйткені біздің қонағымыз Жаңыл Шапа айтқандай, келесі көргенде мен күліп қана қабылдайым дейді. Сондықтан ешқандай ұрыс-керістің болуына өздеріңіз септігін тигізбеңіздер. Бізге хабарласқан көрермендер екен, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Аласың ба? Бейнеу ауданынан Маңғыстау облысына хабарласып тұр едім. Аха, саламатсыз ба? Атым үзілдік, жасым 80-де. Аха. Жаңағы ер адамның айтқаны қайнене қайната деген әңгімені ол былай бөтен адам айтады. Сенің мұны қайнатаң, мұны қайненең деп. Дұрыс айтады. Өзінің жаңағы келін ата ене деп айту керек. Әдемі өзінің пікірін айтып жатыр еді, өкінішке орай үзіліп кетті. Үзілдік апа, сізге көп-көп рахмет, пікіріңізге хабарласып тұрыңыз. Әлде де 60-51-51 біздің байланыс нөміріміз. Сонымен апа, бізде уақыт шектеулі, кезекті қонақтарымыз күтіп тұр дегендей, сіз жас енелерге, яғни қазіргі айтып жатамыз ғой, заманауи деп, заманауи енелерге, келіндерге, тұрмыс құрамын деген қыздарға қандай ақыл кеңес айтасыз? Енді татулық, сыйластық, бірлік болу үшін. Солық болу үшін ешқандай дауыс көтермеу керек. Ене дауыс көтеріп жатқанда келін үндемеу керек. Үндемеген үйдей бәледен құтылады дейді ғой. Сонда үндемей жайлап қана соңын күтсе әрине енелер өзі ақылға келеді. Сондықтан келіндер кішкене өзінің кішілігін біліп, үлкенге құрмет, сыйластық жасаса, бәрі орында болады. Әрине, енелер де жақсы түсіну керек келіндерді. Енелер бірінші орында тұрады ол, түсіну керек. Бірінші келген баланың мінезін, несін біліп алу керек. Ол қалай, мүмкін бір келінім болды, түскен кезінде шай құя алмай қалтырап, қорқып отыратын себебі ол үйінде ер балаша тәрбиеленген. Бірақ қазір құдайға шүкір бәрі жақсы. Сондай келген кезде бала ғой енді олда. Мінез құлқын біліп алу керек. Соған қарай енелер сәл жайлап әрекет жасаса бәрі болады әрине. Жарайсыз, көп-көп рахмет. Біздің студиямызға келіп өз ойларыңызды бөлісіп, ақыл кеңестеріңізбен бөліскендеріңізге көп-көп рахмет. Әрдайым татулықтарыңыз ажырамай жүрсін. Немере шөберелеріңіз көбейе берсін деген білет. Қымбатты көрермен, арнамыздан ажырамаңыздар. Әсем әуенінен соң біздің студиямызға тағы да қонақтарымыз келеді. Бізбен бірге болыңыздар.
тікелей эфирде түскі тақырып бағдарламасы. Біздің байланыс нөміріміз 60-51-51. Бүгінгі тақырыбымыз ене мен келін сыйластығы деп отырмыз. Сондықтан біздің студиямызға келген қонақтарымызға айтар пікірлеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Және төменде көрсетілген ұялы байланыс нөміріне WhatsApp желісі арқылы хаттарыңызды жолдауды ұмытпаңыздар. Сонымен біздің кезекті қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Дәмегүл Санақаева және оның келіні Ақмарал Санақаева Ақтау қаласының тұрғындары. Қош келіпсіздер студиямызға. Апа, өзіңізден бастасақ, қазір жасыңыз қаншада? Саламатсыздар ма, құрметті көрермен. Мен қазір 27 жасымда. Сіз қанша жасыңызда келін болып түстіңіз? Мен 20 жасымда келін болып түстім. Осы ауылыма. Мен ауылға келін болып түстіңіз? Ауылға. Өзіміз ауылда өскен баламыз ғой. Ауылға келін болып түстік. Әке-шешелеріміз бірін-бірі танитын болған ол кезде. Бірақ мына келген өзімнің отағасына өзім ұнатып, қалап, сөйтіп тиген жарымыз ғой енді. Сол ауылдың енді түтін түтетіп, келатырмыз балашаға ұлқыз азырап дегендей. Шүкір келген жерім көпшілік, қайнапаларым, қайнағаларым. Мен өзім үшінші, үш жылдың ішінде үшіншісіне келім болып келдім. Қарашан ғарақ дейді ғой. Кіші бала, кіші бала атайыны, әке-шешені бағат дейді ғой. Сол қарашан ғарақты ұстап тұрмыз. Шүкір азаматым бар, екі ұлым бір қызым бар. Мақсұт үлкен балам жолдас келінім Ақмарал. 2007 жылы түсірдім. Негізі жалпы бұл ауылдан шыққан қанша дегенменен бір жерге келім болып келгенде үйдегі кішкентай жаңағы кезден біздер апаларымызға қарап өстік, апаларымыздың неғылған үйренгенменен дегенменде бір елге келім болып барғанда бұл адам күрт өзгереді. Ол үйдегі жаңағы еркелік, үйдегі жаңағы тентектік бәрі ол үйде қалады екен. Өзі Құдайдың құдіреті ма, сол елдің есігін, сол үйдің табалдырған аттағаннан кейін адам өзі бір басқаша болып өзгеріп сала береді екен. Соған қалайда енеге жағам деген сондай ойлар, пікірлер болып, сонымен қалыптасып кеттік. Шүкір енді сөйтіп жүріп атқан жайымыз бар. Енеңізден, яғни сіз көп нәрсені үйрендім дегіңіз келіп отырғы. 20 жаста келсеңіз сіз... Көп нәрсені үйрендім. Бұл ене мен келінің ортасындағы әңгіме, негіз Гүлзада бір жүрі шай қойып, асықпай әңгіме, ене мен келінің ортасындағы әңгіме үлкен дастан жатқан ол. Жақсы, мен өзім бұтақырып жақсы көрем, жақсы алыпсыңыз бұтақырыпты. Енемізден үйдегі білгенменен ол үйренгенмен ененің үйреткені ол басқа. Ене деген келінді өз қызындай көріп, жақсы жайлап үйретсе, ол санасы, аржанда санасы бар адам бәрін алып кетеді. Нанда жаптық, түйеде саудық, от жақтық, пешке, ол кездерде біздің кезімізде. Соның бәрлігін таңертең ерте тұрып, ауылдың тіршілігі, соны қиынсынбай, соған мынау қиын болдау демей, соны алып кеттік. Десе де енді ұтсайық сырылдырламай тұрмайды дейді. Сіздің енеңізбен араңызда сәл пәл кекілжің бола қалса, кім кінәлі деп ойлайсыз сондай жағдайларда, яғни ене мен келіннің арасында? Ене мен келін. Әрине, біз жаспыз, біз өзімізден іздейміз. Біздер қателікті біздер жібереміз. Ол ене енді көпті көрген, міне қазір солардың көрсеткен нелерін қазір біз өзіміз басымызға келіп тұр. Өзіміз басымызға келіп, сол кезде кейіп бір қатты айтса, енді үй болғасын болады. Ашуланып, неге сөйтіп айтады екен, неге бүйтеді екен деп, сөйтіп қайынсыңымызбен жаңа сырласып, сол аралықта сөйсін сөйтіп аржағын көп неге жақсы болып, бәрліғін үйренуге тұрсып кетем. Оластырмай, керісінше, себер соған тұрсып, айтқан жаңа қателіктерімізі жөндеуге тұрсып, оны енеден біздер іздемейміз кінәні. Себебі бұл үлкен кісі, сон әуелде үйде үйреткенде шешеміз айтып отыратын, бір елдік қыз жат жұрттық барғанда үлкен сөйлегенде кес-кес деме, алдынан өтпе, мынау пәленшенің қызы, мынау дейтін көргенсіз екен, сөз келтірме, жаңа айтып атады ғой, сүйек сындырма, ата тандырма деп. Сол қағиданы әке шешемізден біздер үйренген, бір жерге барғанда қалайда бұдан жаман қор болмас біз. Осы үйренейік, осы кісілердің білгенін, тоқытқанын басымызға түйік, ертең оларды айтып отырады, атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді деген бар қазақта. Сол айтқандай, сол бәрі ол қазір жап-жас болып тұрмайды адам. Ертең ақ келеді, міне сол кездерде ойлайтын едік біздер деген, ой, өстіп жап-жас болып тұрамыз деп, олай емес екен. Міне қазір сол кісілердің алтын сөздері, айтқан бәрі
жаңағы үйреткен нәрселер бәрі қазір соны аңсаймыз. Соны іздеп, соны сағынамыз, кейде жылап аламыз, сөйтіп едау, енем сөйтіп едау деп. Енді осындай сәл-пәл реніш болған кездерде жолдасыңыз араласатын бе? Жоқ. Ал анаңызға, өз анаңызға айтатын бедіңіз? Жоқ, анам, біздің әкеміз ол айтпақ түгілі үйге барғанда ауылыңа қашан кетесің деп үйге жатқызбайтын. Сондай тәрбие болды біздерде. Керісінше, мына қыз неғып жүр үйге келіп, бұл кетпей ма деп, ол әңгіме айтуға уақыт болмайды анаңа. Сол үшін тек ата-анаңды көргенге мәз болып, аман ба, аман тек баламызды алып алып, көп бармайтұғынбыз. Ондай ауылға деген әуелде сондай бізде үйретілген, төркінге көп бармайды, төркіншіл болма, бір елге бардың ба, сол еліңе тастай баты судайсың деген сол құлағымызда қалған. Сол менен одан жаман болған жоқ біз. Бәрі риза, о дүниелік болып кетті, атам да, енем де қолында болды. Бақтым, қақтым, осы ел қалық бәрі қазір көріп отқан білет, таниды, қала кішкентай ғой. Сол айтқандай, шүкіріміз. Яғни сіз қазір қалада тұрасыз? Қазір қалада тұрамын. Келініңіз, жаңа өзіңіз айтқандай, 10 шақты жылдан асып кетіпті келініңіз болғалы. Ал келініңіз түскенде, сіз қалай қабылдадыңыз? Келінім түскенде айтайын, бұл менің балам... Неше жасында? 20, балам үйленбей жүрді. Сосын бұған біз неге үйленбейсің деп қолқа салдық енді әкесек өміз. Бұл не жұрт, сендегі 25-тегі балдар, екі баласы бар, үш баласы бар деп. Сосын бұл бала бір күні тек шақырып алды да, мама сөйтіп, мен үйленейін деп атырым, қызым дайын дегенде қуандық. Келін келетін болғасын. Қуанып, жүгіріп, жан жаққа телефон соғып, туған туыстарға бәрін сүйіншілеп, ой, Мақсұтжан үйленейін деп атыр деп. Сөйтіп өте қуандым келін алатын. Ал келініңіз үйге келген кезде қалай қабылдадыңыз? Келінге келгенде босағаны аттады. Бұл келінім негізі айта кетейін, бұл орысша кішкене оқыған, орыс тәрбиесінде болған, қалалы, қалада тұрған, орыс мектепте оқыған, институтта орысша оқыған. Бұда келгенде, жаңа өзім айтып кеткендей, так баяғыдай, енемнің айтқан үйреткен есінде жайлап, білмеген жерін Ақмарал, міне мынаны бүйтесің, мынаны былай қыласың. Яғни сол сәт өзіңіздің? Өзіме келді, сол ененің үйреткен, сол тұр ойында. Ертең мен келін алсам, бұйырса өсіп, енемде қылып, тәрбиесін беріп, осылай қылып, осыны тәрбиеге салып, өзіме сөйтіп үйретіп, білмеген жерін үйретіп деп. Сол ар жағында санасы бар адам, ол орысша оқысын, орыс тәрбиесінде болсын. Осы үйге келдім ау, осы мен жарымның ата-анасы ау деген ойында жаңағы жүрегінде сондай бір жақсы, жүрегінде жақсы санасы бар адам, ол қалайда үйренет, алып кетеді. Бір сразу үйренбесе де жай-жайлап, бір күні нан илеуді, бір күні шайды қалай құюды, қонаққа барғанда қалай өзін ұстау керек келіндер. Бізде де көпшілік қой қазір, шүкір, Маңғыстауымыз шүкір той деп, томалақ деп жүгіріп жүреді, сондайда міне келіндер. Бір-біріменен практика жаңағы не алмасып жүрген жақсы. Барып, келіп, үйреніп, көпшілікті көрген, сонда сол келін, ол келін жаман болмайды. Енді Ақмаралдан сұрайық. Сіз қандай келінсіз? Келіндік міндетті қалай өзіңіз, яғни келген кездегі жаңа айтып жатырғы өзім тәрбиеледім деп, сол қиын болған жоқ па сізге сол жөнінде айта кетсеңіз? 12 жыл болды ғой тұрмысқа шыққан, 20 жасымда шықтым мен де. Қиыншылықтар болды. Болмайды емес, әрине болады. Болады ғой, қиыншылықтар әрине. Ол деген бәрін үйретті енем. Бәрін түгел, қалай не, қалай отыру керек, тұру керек, бәрін үйретті. Қалай киіну керек. Соған бәрін үйрендік, жәмен деп шүкіріміз енді. Өзім мен көп балалы анамын, шүкір төрт қызым бар, төрт немересі бар енемнің. Шүкір. Қиын болды енді басында. Жәләп-жәләп үйрендік. Жәрайсыз. Енді апа жаңа келініңіз енде деп қалып жатыр. Сіз кейбір жаңа біздің сіздің алдыңызда келген қонақымыз, яғни келіні мама деп айтып кетіпті.
Яғни ол айтат, мама десе, керсінше, өзімнің қызымдай көрдім. Мен өзім бұрын енем болған жоқ, атам ғана болды. Өзім ене деп айтпағаннан кейін, мен келінімді ене деп айтасын деп қинағанда жоқпын дейді. Ал сіз ене деп айтқанда қалай қабылдадыңыз? Өзіңіз енді ене деп айтқаныңыз. Дұрыс, әрине, ол ене деп, ол мен ене деп айт, мама деп айт деп оған үйреткен ештеңем жоқ бұл келінге. Өз естен беті ашылып, үйге келіп, осы келін болып келгенде, ертесіне сәлемін салып, ене деп өз айтып кетті. Ене деген бізге қазақ қылыққа жататын жақсы ұғым қой бұл. Ата ене, ене орында, мама, мама орнында. Сондай өзі ене деп кетті, оған қарсылығымыз жоқ, құпта құп дейміз оны. Ең бастысы сыйластық болса. Сыйластық, әрине сыйластық ол. Келініңіз жаңадан түскен кезде қандай қызықтар өтті бастарыңызда? Қызықтар енді. Себебі сіз өзіңіз ауылда тұрдыңыз, балаңыз, яғни ауылда өсті. Керісінше келініңіз қалалық қыз. Бір қызық болды, айтып берейін. Енді ол бұл келін таңертең келеді, сол күні бір жақта осы қасымда тумаласымның бір келіні алып атырма, тоже бізбен сол келін алғаннан кейін, бір аптадан кейін мен өзім туған әпкем келін алып. Сол кезде бұл үйде жатқан қонақтарға шығып келіп кіріп келіп таңертеңге бір сәлем ете берген, ол кісіге әбетте де келсе сәлем ете берген, кешке келсе де сәлем ете берген. Кіріп шыққан сайын. Сосын жайлап Ақмарал таңертең тұрғанда адам бір сәлем салады. Содан кейін сол күні сол сәлемің болады. Сосын тағы ертең тұра көресің ба ол адамға ертең. Сондай қызықтар болды енді. Бізде өңірімізде яғни таң атысымен міндетті түрде сәлем ету деген ойында қалып қойған. Үйге қайта-қайта кірген сайын. Көп танымайын ғой адамдар, содан шығар. Сол айтады бұл адамдар бетіне қарамай, тіке қарамай, тіке қарамай. Әрине жас келіннің ол басынан өтетін жағдай. Барлық келіп жатқан қонақтардың түр әлпетін сақтап қалу қиындау басында. Ал қазір енді 12 күн өтті. Тума көп, шүкірміз. Тіке қарама адамның бетіне, жас келіннің тіке қарағанда болмайды. Ол да бар. Сол да бар бір жағынан. Есіктен кіріп тұр, сәлем етпесе кейбір кісілер ренжиді. Есік ашылған сайын тек сәлем етіп, ол адам манағы кіріп келіп, шығып келіп, екі рет шығып келіп, кетіп кіріп шығып жүр. Соған сәлем сала берген бұл. Соған кейін айтып күлеміз ғой, сондай жағдайлар өткен деп. Сол Ақмаралымыз неге қазір, қандай келін болып отыр деп келгенде әйтеуір ашық жарқын есіктен келген адамға кіріңіз, төрлетіңізді төсегін ала жүгіреді. Алғыс қой соның бәрі. Әрине, алғыс алған, қарғыс алмай алғыс ал деп жатады ол да біріне. Енді келін ененің топырағынан деп айтады. Сіз енеңізге ұқсадыңыз ба? Ұқсадым. Бізде аз ғана уақыт қалыпты, бірақ десе де айта кетейікші, сіз ұқсадым деп жатсыз. Ал Ақмаралдан өзіңіздің бір қасиеттеріңізді, өзіңіздің қылықтарыңызды көресіз ба? Әрине көрем, себебі бұның біріншіден енемізде біздің тие берсін бір ақ жарқын, көпшіл, көпшілігі жерде осы барын киіп, жарқырап, ақылын айтып, сөйтіп балдарына сөйтіп жүруші қамдап, немерелеріне жарқын, ақ жарқын. Сонда ел айтатын келініңде өзіңе ұқсаған екен деп. Мына Ақмаралымда... Сіз қуанасыз оны. Оған қуана мақтан тұтам. Бұда сол жаңағы адам әр түрлі жаратылады ғой. Біреулер тұйық болады, тұйық мінез болады, жаңа ішіндегісін айта алмайды. Өзі ар жағы жақсы айтайын деп тұрса да, сол адамның ол әркім бір рет беріледі ғой мінез. Десе де өзіңізге ұқсайтын жері бар дейсіз. Бар, өзіңізге ұқсайтын жері бар. Әйтеуір жарқырап жүреді. Бәрекелді. Енді апа бізде аз ғана минуттар қалыпты, бірақ сізден қазіргі енелерге, келіндерге ақыл кеңес сұрасақ өзіңізден. Мысалы, кейбір аналарымыз қаладан, енді ауыл көрген аналарымыз, ауылдың шаруасын жасап қалған келіндерді көрген аналарымыз дәл сондай келін алғысы келеді. Керісінше қаладан қыз алуға қашқақтайтындар да бар. Бар онда. Сіз ондай кісілерге қандай ақыл кеңес айтасыз? Мен қазір бір нәрсе айтып кетейін. Осы жерде енді тақырып жақсы болып отыр ғой. Тақырыпта бұл жерде көп айтылатын ене мен келіннің ортасында. Әрине, таусылмайтын әңгіме. Таусылмайтын әңгіме бұл. Бірақ дегенмен мына ене мен келіннің ортасында кикілжіңдер болып енді елшілікте естіледі ғой. Мен ойлаймын, бұл жерде ең басты рөлді ене келін алғаннан кейін ененің рөлі өте зор. Себебі ене біз өзімізде айтып отырмын ғой, келін болып келгенде білмейтін нәрсеміз көп болды. Үйрендік қой. Енді өзіміз сол жасқа келдік. Мен келін алдық, сол өмір қайталанып келді. Сонда біреулер жаңа мынаны істей алмады, мынаны білмеді деп кейбіреулер сонда кекілсің болып атады. Енді отбасылардан естейсің, көресің. Сондайда соның менің айтарым,
сол өзінің басынан өткізген нені мен де сондай болып едім ғой, мен де аспаннан тарс етіп бәрін біліп түскенім жоқ деп білмейтін келінге ененің рөлі өте зор. Ол келген келін, осы үйге келін болып келдім, осы мен жарымның ата енесін сыйлайыншы, осы елдің жаңағы осы ауылдың жақсы атағын алғы салайыншы деген келінді үйрету үшін ененің рөлі өте зор. Сол ауылдың бұл жұмысты алып барған келін, бұлар да айтады ауылға қызығамыз дейді, ауылға барғымыз келеді дейді, ене ауылдан жер алайық, үй алайық дейді. Ол да болады, себебі одан жұмыстан қашып тұрған жоқ. Ол себебі келді. Ең бастысы осы. Сол ең бастысы. Шаруадан қашып тұрған жоқ. Студиямызға апа келіп, өзіңіздің келініңізді келіп, ақыл кеңесіңізбен, бастарыңызда өткен қызықтарыңызбен бөліскендеріңізге көп-көп алғыс айтам. Немерелеріңіз көбейе берсін. Ол немере көріңіздер. Әлі де алтын, күміс алқаларды таға беріңізсіз. Студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Қымбатты көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Студиямызда болған енелер мен келіндерге алғыс айта отырып, бүгінгі бағдарламамызды тәмамдаймыз.